керек қойған. Бір нәрсені қайталай беру кішкене скучно болады. Так, мен экран көрініп тұр, иә? Иә, көрініп. Бізде Cloud Firestore деген бар, Real Time Database деген бар. Cloud Firestore деген Tankable'да пока ашылмаған сияқты. Немесе мен байқамадым оны. Өйткені кеше көрген кезде тек қана Real Time деп тұрды. Давай соны тексеріп көрейікші. Маяқта мен қазір тест істеп жатыр, или компьютер тормоз етіп жоқ па, более-менее. Так, міне Real Time Database деген тұр, көрдің ба? Көріп тұрсың ғой? Real Time Database деген, значит, бізде мынау Real Time Database пен жұмыс істейміз. Екеуі бірдей жұмыс істейді, бірақ екеуінің ішіндегі структурасы әртүрлі. Бірінші Real Time'ды оқи берейік. Real Time'да бірінші істейтін нәрсеміз, мынау rules деген бар. Rules деген правила, иә? Сайт әркімде әртүрлі болады. Біреуде, мысалы, менің компьютерім ағылшынша барлығы, ағылшынша болғаннан кейін менде сайт ағылшынша кіреді. Сенде егер сайт орысша болса, орысша кіреді. Tankable'да сондай, менде ағылшынша болып тұр. Орысша болса, орысша өзгеруі мүмкін. Енді rules'та мына жақта бізде мынандай правила бар. Мына read, write деген оқу, write деген жазу, иә? Мына база даныққа қазір ешкім ояқтан данныйды да оқи алмайды, ешкім данныйды да жаза алмайды. Өйткені екеуі де false болып тұр. Бұл безопасность үшін. Мысалы, база данықтың ссылкасын біз бағана ставить еттік қой. Ертең сол ссылканы видеодан біреу көреді, сол ссылканы өзіне алып, база данықтың ішіндегі заттардың бәрі удалить етіп жүру мүмкін. Енді типа шпиондар анау деген болса да, егер ішінде қатты маңызды информациялар болса. Сол үшін мына жерде false деп тұр. Пока бізде маңызды данныйлар жоқ, сол үшін бұл жерге true деп қоямыз. То есть любой адам бізге қазір не алады, жаза алады. Кез келген адам. Ссылкасы бар, кез келген адам. Бұны өзгертіп қоюға болады, защитаны қалай? Егер адам логин болып кірсе, адамның аккаунты болса, сол ғана жаза алатындай вариант жасап қоюға болады. Немесе басқа да андай безопасностьтар қоюға болады да, бірақ пока ол бізге керек емес. Безопасность сонша жасап, бір контент түк болмаса, польза жоқ. Мына жерде кім кірді, кім шықты, монитор жасауға болады. Қанша адам кірді, шықты, туда-сюда деген сияқты. Так, датабейске кірдік, рулсты осылай өзгертеміз. Түсіндің ғой? Иә. Мен өзімде сол рулсты өзгертіп қой салайын. Қалған кейін нәрселерді өзім көрсетемін. Вот, біздің базадан қазір пустой болып тұр. Енді біз authentication дегенде логин, регистрация жасап біттік. Енді регистрация жасап біткеннен кейін база даныққа сөздер саламыз. Данылар лақтырамыз. Типа басқа достармен чат сияқты болады да бұл жерде. Сен осы жаққа бір нәрсе жібересің, екінші досыңа сол нәрсе барады деген сияқты. Так, енді ойланайық. Біз қандай проект жасаймыз? Чат жасаймыз ба, немесе басында кішкене оңайлау бір проект жасамыз ба? Қандай істейік? Қандай проект оңайлау? Оңайлау дегенде просто бір заттар ішіне жіберіп тұрамыз. Сол заттарды общий бүкіл сенің телефонды ұстанып жасаған адамдар көре алады. Сол данылар апдейт жасалады, барлығына обновление болады сол моментте. Так, ойланайық. Былай істейік онда. About me дегенді жалғастыра берсек болады. То есть өзің туралы информацияны толтырасың да. Мынандай қалай болады? Мысалы, телефонда қазір контакты дейтін программа бар ғой, бүкіл адамдан контактілер сақталатын. Сол жерде біз сондай программа жасайық, контакты деген. Ол бірақ наворочный болады. Ішінде сенің адресің, телефоның, инстаграмға ссылка, вконтактеге ссылка, короче, бүкіл информация оның ішінде болады да. Қай жерде туылың, анау-мынау, и бүкіл достарының ссылкасы жақта тұрады. Егер ол өзгерсе, сен өзгертесің ғой. И барлығына автоматты түрде өзгереді да. Мысалы, сен телефон номерің ауысты. Бір досың телефон номері ауысқан білу үшін не істеу керек? Көргенде, жоқ, егер ол программа болмаса, мысалы, сенің телефон номерің ауысты да, сенде 100 досың бар WhatsApp-та, немесе телефонда 100 досың бар. Сен достарың сені іздейді. Ол кезде не істейсің сен? Бүкіліне хабарласып шығасың. WhatsApp-қа жазып шығасың, мен номерім ауысты, мен іздеңдер, ана-мына, туда-сюда деген сияқты. Немесе бір Instagram-ға саласың, иә? Оны біреулер байқайды, біреулер байқамайды. Барлығына хабарласу үшін не вариант? Тем более сенде 100 досың бар. Мысалы, кейбір сен бір мұғалімсің, сенде 100 емес, там 500 оқушың бар да, мұғалім сендер іздейді ғой.
оқушылар. Ал мына программада мұғалім кіреді да, өзінің телефон нөмірін өзгертеді, и оқушылар егер мұғалім таппаса, осы программа арқылы кіріп, сразу телефон таба алады. Қалай проект жақсы ма, нормально ма? Зыңғы. Зыңба? Осы проект давай жасайық. Егер ұнап жатса, сенің достарың арасында осыны продвигать етеміз да, типа барлығы соған жазып жүреді, потом бір группаны қосып қоясың, оның ішіне ағайынды да қосып қоясың, бәрін қосып қоясың. Кім қайда жүр, қазіргі моментте кім не істеп жүр деген бүкілін сол жаңағыдай типа мини социальный сеть болады да. Давай, бастай берейік. Так, мен экран көрініп тұр. Регистрация жасадық, логин жасадық. Енді профайлға кірдік. Осы профайлда біз өзіміздің данныйларымызды салып тұрамыз, иә? Профайлда біздің данныйлар уже шығып тұру керек. То есть уже интернеттен біздің данныйларды алып тұру керек. Бұлай істеуге болады. Давай, профайлға бір кнопка саламыз. Ең астына. Так, ең астына кнопканы саламыз. Бұл кнопканы ең астына қоятын тауып қазір. Мына жерде баттын емес, ат дейтін болсын. Ат деген типа енгізу деген сөз. Давай, ат. Енгізу деп жазайық. Түсінікті болсын. Одан кейін. Так, layout. Мен бұны анау телефондарда болады, ең астында домалақ болып тұрады, сонда жасағым келіп отыр. Ой, бір қылайық та, border радиусты 100 қылайық. Жоқ, 100 жетпейді екен. 200 қылайық. Ой. Домалақ болмады что-то, я? Прям күргіншок қалай жасаймыз, қазір көрейік. 300. Давай, 500. Кнопкаға болмайды екен 500, ондай көп радиус жасақ. Так, бұның нелесін кнопканы қалай әдемі қылатынымызды кейін табамыз онда. Дизайнға қатты көп уақыт болмайды. Background picture қоюға болады. Сурет қойып қоямыз. Плюстің суретін қойып қоя саламыз да. Так, position, absolute дейді, overload дейді, hidden дейді. Так. Ең астына қоятын бір вариант тауып көргім келіп жатыр қазір. Так, transformation емес, styling емес, styling жасадық біз. Position, absolute, relative. Relative. Size. Так, тұра берсін. Сендерге бір заттар қойған кезде ол өзі астына түсіп кетеді. Енді біздің қандай данныйларымыз тұрсын басында? Давай бір дизайн табайық. Соған байланысты не істейміз? Дизайн құрастырамыз. Mobile, profile, дизайн деп жазамыз интернетке. Потом имиджға кіреміз де, ол жерде біздің профайлды көрсететін дизайнның идеясын аламыз. Өзім жазып отырмаймыз да. Құрастырып отырмаймыз. Мысалы, мынандай дизайн бар. Мынандай дизайн бар екен. Мынандай пока бізге керек емес. Қандай дизайн жасаймыз? Кәс. Мынау нормальный сияқты. Білейік. Төртбұрышты. Домалақ вариант уже бәрінен скучно кеткен шығар да? Или жасай береміз солай? Жоқ, көбісі болмайды. Ау? Көбісі сол үшін керек емес ондай, басқаша. Басқаша, я? Домалақ қазір Инстаграмда да барлық жақты сонда болып кетті. Үшін түсіп кетеді көрдім. Вот мынаны істесек болады, ортасында болып тұр. Осылай жақсы. Осы жақсы. Давай, осына дизайн құрастырамыз онда. Так, кетті. Бірінші лейблді қоямыз. Сурет болады. Бір адамның юзер фотоның суретін қояды. Пока временно қоя тұрайық, өзімізге емес. Адамның суретін қалай қояды, есіңде ма? Я білем. Урел картинкасын копировать етеміз да. Мынаған қайда? Picture деген қайда? Салайын.
background болады. Біз оны неге қоятын едік оны? Лейблға қоятын едік, имиджға қоятын едік. Image. Имиджға қояды екенбіз ғой бәс, баттың лейблін не үшін қойғанын түсінбей қалдым. Так, имиджға біз временно дизайнды әдемілік құрастырып аламыз да, потом оған өзіміздің аты жөндерімізді енгіземіз да. Мысалы, мына жерде фото дейді, мына жаған сразу давай мынандай өзімізге правила қойып, заттарды қойған кезде сразу давай осының аттарын да өзгертіп аламыз. Кейін жақсы сөйтсең. Ал? Image user дейміз. Одан кейін астында фото деп тұр, фотоға image user name дейміз, адамның аты. Мына жерде адам аты тұрады. Мысалы, Вася Пупкин деген адам аты тұрсын осы жерде. Так, ары қарай дизайнда қалай. Потом мына жерде данныйлар тұрады, анау тұрады. Сурет кетті. Суретті 4 күшті болу керек. Суретті 4 болатын вариант бізде қазір мына жерде width 1 дейміз да. Border radius 50 десек. 40 десек, 25 десек, болды. Нормально, я? Мынандай болып тұрады. Болды. Вася. Көк дейміз. Мынау көкті, бұлай жартылай көк қыламыз ба? Жартылай. Қайсына? Мына артында дизайнда қарсы, мына жартысы бұлай қарай көк, бұлай қарай ақ болып кеткен да. Жартысы бұлай көк болып тұр. Ширек осы жақты болады. Иә. Так, оны қалай істейміз? Жартылай көк болатындай қылып. Ойлану керек. Сызып барады ғой, роу. Роумен ба? Просто ол жартылай тұра ала ма? Роу болсақ, мына сурет оның ішіне кіріп кетеді ғой. Ана қоя салып болады ғой, астына қарай. Ана роуды кішкентай қылып. Так, көрейік. Роу қайдасын? Мына роу тұрды көрін ба? Қазір мен роуды көк қылсам, үстінде болып кетіп қалады көрін ба? Болды, түсіндім. Жартылай кіргізіп тұру керек. Иә, жартылай кіргізіп тұру керек. Жартылай кіргізу үшін или сурет қоюға болады. Арты жартылай көк көмек болатын бэкграунд сурет қоямыз да. Мынаны мен қазір мынаған қойсам, мынандай болып қалады көрін ба? Иә. Давай, онда суретіміз роудың ішінде тұра берсін, осындай болып. Бұл контейнер бұлай болсын. Так, енді сурет, тек қана сурет көк көмек болып тұрсын да, астында информация осылай тұра берсін, иә? Так, center alignment деген. Vertical, мынау бізде бүкіл заттарымыз қазір центрге тұрады да. Бүкіл заттарымыз центрге тұрмау үшін, үстінен басталу үшін жасағымыз келіп жатыр. Үстінен по порядку кетеді. Сурет ең үстінде тұрады, потом ары қарай информацияға кетеді да. Ол үшін мынау скрин дейтін несіне кіреміз, экранға. Осының мына жерде vertical alignment, horizontal alignment деген. Центрде тұрады, иә. Ол центрді өзгертеміз, иә. Давай, топ дейік, көрін ба? Топ десең үстіне шығады. Енді үстінен басып асқары түседі. Horizontal деген ол центрде тұрады. Horizontal деген бұлай қарай, бұлай тұрады да. Vertical деген бұлай тұрады. Бұлайынан. Вертикально. Horizontal деген бұлай тігінен тұрады. Так, сурет кетті. Суретті роуда кішкене астыға түсірейік. Слишком қатты үстіне жабысып қалдырмау үшін да. 10 дейік, кішкене бұлай түссін. Бірақ 10 десек төбесіндегі не көк көрінбей қалады. Сол үшін имиджді астыға түсіру керек. Топтан кішкене астыға түсіреміз. Боттымнан кішкене астыға көтереміз. Андай болып қалды ғой. Ана қалай кішіреткеніңіз? Ананы, роуды қалай кішіреткеніңіз? Роуды қалай кішірейттім? Роуда мына жерде кәдімгі роу қайда? Мына роуда height width деген бар. Мынау ұзындығы, мынау несі? Ширинасы. Мына жерде fill container. Fill деген сөз не деген сөз? Мына контейнерді толығымен жаулап ал деген сөз. Менің width'ім, ширинам толығымен жаулап тұр. Мына жерден бастап, мына жерге толығымен жаулап тұр, көрдің ба? Енді мен ұзындығын кішірейттім ғой. Ұзындығында мынау fill container болып тұрған еді, толығымен жаулап алды. Мен fill container алып тастадым. Fit contents деген бар. Ол fit contents қанша керек, соны ғана жаулап алады.
Маған керек тек қана осы суреттің размерінде ғана ғой. Сол үшін осы ғана жаулап алады. Егер мен widget'да қазір fit contains десем, тек қана суреттің размерінде ғана кесіп алады да, қалған жерін алмайды, көрдің ба? Бірақ маған мына жерді тұру керек. Сол үшін мен бұл жерге не деймін? Fill container деймін. Енді маған сурет бұлай жабысып қалған ұнамай тұр. Кішкене мына жерде 30 түп болсын, мына жерде 30 түп болсын деймін. Егер мен суретке margin десем, қара мен суретім кішірейіп кетеді. Жоқ, мен бағана padding бердім ғой. Мысалы marginге топқа 10 берем, төбесінен 30 түседі, и боттымға 10 берем. Суреттен кейін мына 2-30 түп жасалды. Көрдің ба? Давай, 20-20-дан дейік. Суретіміз басқаша біз өзгеше оптасын да бұлай. Вот, осылай әдемі чем жабыстырғаннан гөрі. Так, кетті енді. Label username кетті. Адамның аты кетті. Адам атынан кейін болғанда топ 10 қойық. Кішкене жабыспай нормально тұрсын өзі. Одан кейін қандай информациялар жинаймыз енді? Соны ойланайық. Қандай информациялар қызық болады? Қаласын жазамыз ба? Номер. Сразу телефон номер жазу керек, иә? Давай, мына жерге label phone деп қойық. Мына жерге текстқа примерно қалай жазылатынын жазып қойық. Деген сияқты. Примерно көріп тұру үшін да, алдын ала, дизайнда. Так, телефон номері кетті. Телефон номер. Одан кейін? Қаяқта тұратыны. Қаласы. Қазір. Қаласы. Қазір қай қалада жүргені, иә? В данный момент, может, біреу ауылында жүрген шығар, біреу там Астанаға кетіп қалған шығар деген сияқты. Так, мен боттымдан, аралап. Сөзін қатты ашып жердім ғой. Боттымға 5-тен беріп тұрайық. Аралары қатты ашылып кетті. Так, мына label 3-ке сразу мен city деп жазып қойын, айтпаса кейінгі проект үлкейген кезде есіне шығып кетуі мүмкін. Label деймін да. Қаласы, сен қазір қайда? Кентаудасың ғой? Жоқ, Арыстан. Арыстасың ба? Арыс деп жазып қойын. Телефон номер, Арыс. Енді бізге астына былай по порядку Instagram, ВКонтакте, потом не бар? WhatsApp па? WhatsApp суреттерін оқып қойып давай. Соны басқан кезде сразу соған кіріп кететіндей. Так, кіріп кететіндей вариант жасау іздеп көреміз. Оны пока что мен көрмеппін, әлі жасауға болады ма, болмай ма? Так, ол үшін бірінші не істеймін, мен колумн деген андай layout салам. Дұрыс емес бұлай, по порядку былай қойып. Мен мынаны қазір қойсам, тек қана былай. Горизонтально кете береді ғой. Енді осы колумнға қоямын да, колумнға бір сурет салып көрейін. Так, сурет саламыз. Қазір сурет салып, текеріп көрейік. Роуымыз қалай дұрыс тұратын. Сурет салдым. Суреттің абсолют сайызды кішкентай қылу үшін біз 30-да 30 қойып, Instagram үлкен болып кетеді, 30-30. Бір сурет саламыз. Оказывается, колумн емес, роу салу керек екен. Ол бұлай үст-үстіне шығып жатыр, көрдің ба? Значит, колумнды өндіреміз да, оның орнына роу саламыз. Ішіндегі имидждерді өшірмеу үшін роуды бұлай колумн үстіне қоя саламыз. Ішіндегі екі имиджді аламыз да, бұлай екеуін выделить етіп аламыз да, сөйтіп роуға сала саламыз. Колумнды удалить етіп жібереміз. Міне, по порядку енді кетіп жатыр. Так, имидж бірді бірінші қояйық. Имидж бірді бірінші қоямыз. Имидж бір бізде 30-да 30. Имидж бірді емес, имидж не болсын бізде? Инста болсын. Имидж 2-де имидж не болды? Контакт ма? Контакте болсын. Контакт. Имидж 3-ге WhatsApp қоямыз ба? WhatsApp. Ой, бұлар үлкен болып кетті. Үлкен болу үшін барлығын бірдей сайыз қылу үшін absolute size деген береміз. Absolute size деген именно қанша жазасың мына жерге, сол ғана размерді алады.
Сол үшін 150 деген слишком үлкен сияқты. Былай қойсақ. Так, енді қара, біздің роуымыз үлкен болып кетті. Мынаны кішірейту ұзындығын кішірейту керек. Қалай істеймін? Ұзындығын? Ана колумнды ма? Иә. Колумнды кішірейту үшін. Міне хейттік. Absolute size ба? Міне font size ба? Жоқ. Font size бар. Хейт дегенде хейт бар. Хейтте fill деген ғой осы ой. Fill container дегенде мынаны өшіріп fit contents деп қою керек. Сол кезде өзіне қате келіп соны жауап алады. Мен даусым неге? Сен компьютермен кірген. Компьютер Zoom-ға кірген жоқ та? Жоқ, тұр. Болды онда. Так, fit contains дедік. Былай кішірейттік. Енді мынау әрқайсына так, былай істейікші, fit contains болғанмен это демес болып қалды да. Мына жерге absolute size-имізді 50 деп қойшы. Щоб неден үлкен болсын. Осылай болып тұрсын. Енді мынаны әрқайсына Instagram, ВКонтактың суретін қойып шығу керек. Insta icon деп жазам. Біреуін аламыз да. URL-ын көшіре саламыз. Мынау слишком үлкен екен. Кішкене кішірейтін көрсетейік. Өйткені біздікі суретіміз 50-50 ғана размерде, 800-800 деген размерді қойсақ, лишний ресурс алады да, ол интернеттен оны скачать етем дегенше қиналып кетеді. Сол үшін суреттері кішкентайларын алу керек. Instagram кетті. Екіншісіне контактінің иконкасын аламыз. Мына қара, мысалы размер, мынау қара, размер көрсең 2500-2500. 50-50 размерде 2500 қою. Өлде жоқ қой, не істейсің оны сонша үлкейтіп, е? Жоңыз қалынша неге мегабайт кетеді. Мегабайт кетеді. Оны тармаш етіп, доwnload жасайын дегенше, программа істемей тұрған сияқты көрінуі мүмкін еще. Иә. Так, мынау кішірегін алайық. Интернеттен лақтырып алам дегенше тармаш етіп отыр ғой. Біздің программаға содан бет тармаш етіп тұр ғой. Бәс, одан да кішірегін алу керек онда. Контакте кетті, енді WhatsApp-та аламыз. Үшеуін қойдық, үшеуі бір-біріне жабыс қалды бірақ. Мен кішкене араларын ашам. Болды ма? Иә? Так, суреттер, что-то. Маған суреттер кішкентай болып қалған сияқты, мен 50-50 қылайын. Әйтсе басылмай қала береді, басылмай қалуы мүмкін да, көрінбей қалуы мүмкін. Міне 50-50 қылым, міне әдем үлкенірек болды кішкене. Мен 50. Сен де 50 бер. Роудың сайзын 70 қылам. Енді енгізу дегенді үстіне 20 қылайын. Арыз, WhatsApp дедік, телефон дедік, арыз дедік, мыналарды енгіздік. Так, пока осы данылар бізге жетеді. Иә. Енді, давай, енді бітті ма дизайн? Иә, істейміз. Мысалы, енді енгізу деген кнопканы басқан кезде,
Бізде жаңа экран ашылу керек. Жаңа экранда осы данныйларымызды енгізіп шығатындай жасау керек. Осы данныйларды енгізгеннен кейін осы жаққа қайтсақ, осы жерде біздің данныйларымыз өзгеру керек сразу. Ой, сонда. Вот енгізуді басқанда осы жерде сақталып қалу керек па? Иә, енгізуді басқан кезде басқа экранға өтеді де, сен атыңды, телефонды, қаланы және мынау социальный сеттерді жазып шығасың. Сол кезде сақтауды басқан кезде осы жақта апдейт жасалады да. Мына жерде енгізу емес, давай өзгерту деп жазайық. Енгізу деген түсініксіз болып қалуы мүмкін, Біз данныйларды өзгертіп жатырмыз ғой. Кейін бұл өзгерту деген кнопканы бір менюға ма, басқа жерге қоямыз. Үстіне тағын. Меню бар ма? Көрейікші мына жерде. Телефондарда үстінде тұрады ғой менюлар. Иә. Пока простойнан бастай берейік, одан кейін әдемі қыла береміз, дизайн. Пока осы простой болады. Өзгертуді басқанда мен жаңа бір экран аштым. Жаңа экранды басқан кезде, скрин 1 деген жерде, скрин 1 атын өзгертем, сразу скрин edit profile деген. Жасайды сразу. Адамның edit profile деген, адамның типа несін, профайлды өзгертеді деген скринда. Енді осы жерге кірген кезде, осы жерде өзгерту керек заттарды жазып қоямыз енді. Так, енді бұл жерге тез самый простой вариантпен текст инпуттарды енгізіп шығайық. Type here емес. Адам атын өзгерту керек, enter name дейміз. Екіншісіне, бәрін салып шығайықшы. Так, адам аты жөнін өзгертеді, телефон өзгертеді, қаласын өзгертеді. Text input name. Бізде text input name деген бар ғой уже. Қараспай ма? Жоқ, text input name жоқ. Text input name өзгертем. Text input соңғы өзгертем. Text input city деп өзгертем. Пока давай осы 3 данныйды ғана өзгертейік. Нормально болса, ары қарай анау контакт нормально өзгертеміз. Name, сосын name, қаласы, фон. Иә, name, телефон, қаласы. Фон number деп қоямыз, Иә, фон number деп қоямыз. Араларын кішкене ашайық. Соңында бір кнопка қоямыз, сақтау деп басып қоямыз, иә. Так, енді кеттік. Блокқа кіреміз. Енді button save деген басылғанда, button save деген менде мынау сақтау деген кнопка. Иә. Button save деп өзгерттің ғой? Иә, енді өзгерттім болды. Өзгерттім. Button save деген кнопка басылған кезде, бірінші біз real time database енгізбедік қой, кстати. Real time database енгізейік. Анау Firebase-бен бір-біріне connection жасайтын. Ол үшін data дейді кіреміз компонентқа. Real time db деген бар. Осын аламыз да бетіріп қосамыз. Болды. Көрдім. Енді осын блокқа Real time database деген аламыз да, database change емес, save деген бар, иә. Save аламыз да, осын қосамыз. Save деген ішінде данныйлар сақталады ғой. Иә. Database-қа басына key деп жазамыз, key-ға name дейміз. Name деген адамның аты, value-ға, input text name-ға get text деп жазамыз. Бұлай.
Осын дубликат жасаймыз, тағы сақтаймыз. Мына жерге name емес, phone деп кей жазамыз да, мына жерге phone дейміз. Мынаны дубликат жасаймыз. Мына жаққа city дейміз да, мына жақта city дейміз. Вот. Егер кнопканы бассақ, біздің real time'ға name деген keywordқа біздің мына жақта жазған атымызды сақтайды, phone деген keywordқа жазған телефонымызды сақтайды, city деген keywordқа жазған қаламызды сақтайды. Барлығын сақтап болғаннан кейін не тексереміз? Контролда ең соң барлығында емес, ең соңында тексереміз бұлай. Мынаған else қосып қойдық та. Егер мына жерде қате болса, мыналарды тексеру қажет жоқ қой. Мынаның өтті, мынаның күн өтті, мынаның күн өтті. Егер мынада қате болса, онда не істейміз? Ештеңе істемей қоямыз қазір. Бізге бірінші тексеріп шығу керек. Адам өзінің атын толығымен жазды ма, жазған жоқ па деген сияқты. Мынау пустота қалдырып кеткен жоқ па, туда-сюда деп мына жерге пустой қалдырып кетуі мүмкін ғой. Егер error болса, қайсында error болған тексереміз. Бұлай тексерейік бірінші. Неге кешегідей сразу тексере салмаймыз, я осылай? Мен бір нәрсе жазамын да, потом. If length of now болады. Мына жерде мен не тексердім? Түсіндіріп берші, мына жерде if-тің ішінен не тексердім? Естілмей қалды дауысын. Егерде адамның аты текст input name нөлге тең болса, ұзындығы нөлге тең болса, өзі ма немесе length ба? Length деген не? Ұзындық. Ұзындық. Значит, адам ішіне ештеңе жазбады деген сөз, я? Егер ішіне ештеңе жазбаса, оның ұзындығы нөлге тең болады ғой? Иә. Сол кезде бізде не болмау керек? Мынау сақталмау керек. Өйткені адам пустота сақтай алмайды ғой, базданыққа ашып шығады ғой. Мына жерге пустота жіберуге болмайды. Сол үшін әр текст инпутты болса тексереміз. Егер енгізген length 0 болса, онда осы input текстқа емес бір жерге бізде қате шықты деген мынандай бір лейбл салып қояйық кешегідей. Қате болды, басынан қайталаңыз деген сияқты. Лейблдің жазуын өзгертеміз, колорын қызыл қыламыз да. Бұны label error дейміз. Label error деген жазуға болмайды екен, дубликат болады екен. Label копия қойып қояды. Error 2 деп. Error 2 дей салайық. Label error 2. Қатені не үшін тексеру керек екенін түсіндің ғой кеше? Әйтпесе адамдар есінен шығып кетеді, может дұрыс емес жазып жүреді, сол кезде қайта тексеріп тұру керек та. Мына жерде енді именно қай жерде қате кеткенін түсінттік қой. Адам атын емес, ағылшын жазылайға intername error дей салайық. Адам атын дұрыс емес енгізін пустота болып қалды дейміз да. Ал егер ол енгізсе, else-ға кіреді да, оны баздан тастайды. Мына жерде түсінікті болды ма не болған? Бірінші оның ұзындығын алады, оның ұзындығы егер 0-ге тең болса, сенде ештеңе енгізген жоқсың, сол үшін адам атын дұрыс енгіз дейді. Егер оның ұзындығы 0-ге тең емес, нормальный болса, ол else-ға кіреді да, базданықта осыны тастайды. Сонда тағы do if деп екеуін істейміз, мына екеуін қайтадан істеп жібереміз. Екеуін қайтадан істейміз. Сол үшін полностью блоктың бәрін мен дубликат жасаймын. Мына жерге салып қоямын. Мына жерге input name'ді phone-ға өзгерте саламын. Мына жерде name емес phone деймін. Потом мына жерде phone деймін да, мына жерге phone өзгерте саламын. Осылай оңайрақта басын жинап жүргеннен гөрі. Дубликат өзенді үшіншісіне қосамыз. Бізде не бар? City бар. Мына жерге interphone error емес, intercity error.
Мына жерге key'ға city деп енгіземіз. Мына жерге city дейміз. Кеттік. Болды. Мыналарды өлшеп. Так, барлығын жасап болдық. Барлығы күшті сақталды. Енді сақталып болған соң профайлға секретеміз давай. Мына жерде control дейміз да navigate to ең соңғысында screen профайлға секретеміз. Профайлда әлі біз даныларды жаңартқан жоқпыз. Тек қана базадан салдық, соны тексеріп көрейік бірінші. Егер ол дұрыс десек, даныларды жаңартамыз. Иә. Так, жасап болмады ya. Давай лайф тест жасап тексеріп көрейік. Басында бізге қайта данылар біз тоқта. Бізде мына жерде қате болды. Бізде бірінші сразу регистрацияға кіреді бұл. Біз каждый раз кірген сайын регистрация жасауымыз болмайды ғой. Бізде логинға кіру керек. Логинің болмаса, ол регистрацияға кіру керек. Давай сол моментті өзгертейік. Мынау, қара, registration lesson деген проект үстіне басасында. Осы жерде бізде не болу керек? Давай настройкасына басып көрейік. Бірінші қай экран ашылу үшін не істейміз? Screen логинді ең үстіне көтереміз. Бұл по порядку ашады ғой. Осыны аламыз да ең үстіне қоямыз логинді. Ең үстіне қойылмай жатыр, значит, registration'ды алып астына қойыңызшы. Мына қойылды. Қойылды ма сенде? Қойылды. Screen логин шығады. Screen логинде email password болады, логин жасайды. Егер оның регистрациясы болмаса, давай screen registration дегенге лақтырасыз. Мына жерде лейблді қойып, кішкенде лейблді қойып. Лейбл емес, баттынды қоямыз, я. Логин астында баттынды қоямыз да, registration деп жазып қоямыз. Егер регистрациясы болмаса. Registration. Registration дейді, кнопка болса, registration дейдін. Блин, баттын 2 деп тұр менде. Баттын 2, давай. Бірінші баттын registration өзгертейік. Сразу баттын өзгертеміз екенсен, registration. Баттын registration дейміз. Блок қолданеміз. Баттын registration. Он клик жасалғанда. Control'да navigate to screen. Қайда кетеді? Registration. Болды, мен жасап болдым. Болған соң айт. Кеттік па? Дауысын естімей қалды. Біттім. Сен блоктар сен баған. Яғни публикат жасап. Ана
Неге қоятынбыз нет regis edit profile Edit. Bastım. жаңағы деген соңғы жағын істейміз. Соңына түсіңізші, соңына. Ең соңына. Mana. Ненің нет. Screen профайлға өткізеді, сонда дұрыс болса, нет. Істеп бітсе. Ya, istep bolsa, profilga qaytadan sekirtemiz. Болды, бітті. Nima? Ja. Так, бол, давай енді лайфты жасаймыз. Бірінші бізде ол логинға кіреді. Логинға кіргеннен кейін егер логинға кірмесе, регистраtionға кіреді, иә? Бұны registration кіріп тұр менде. Давай логинға кіреміз, логин жасаймыз. Тест gmail.com дейміз, 1 2 4 5 6 логинді басамыз. О, шықты менде. Қара, профайл шықты менде. Профайлда бағана өзгертілмеген вариант шықты. Вася Пупкин, ана туда-сюда дегендер сақталып қалды ғой. Иә. Өзгертуді бассам, осыларды өзгертуім керек. Өзгертуді басамын. Қара, өзгертуді басқан кезде editқа өтетін жасамаппыз біз. Иә, ұмытыппыз оған. Иә, ұмытып кеттік оған. Өзгертуді басқан кезде ар жаққа секіртейік. Баттың аты бір болып қалды ғой ол жерде. Иә, баттың атын да өзгертіп кетіппіз, кажется. Баттың edit деп өзгертейік. Button edit on click, navigate to edit profile. Жаздың ба? Баттың нет өзгерту басылғанда қазір тауы қай өтеді. Button edit басқан кезде бұлай өзгертетін жасау керек. Таппай алдың ба? Атын жазыппын ғой, неғып таппай кеттім десем. Атын жазуды үйрену керек, я. Болды. Так. Кеттік. Live test басын тексеріп көреміз. gmail.com дейміз, 1 2 4 5 6 дейміз, логинді басамыз. Мына жерге прогресс қоймаппыз ғой, прогресс қоя салу керек. Вася Пупкин тудан-туда. Сен прогрессті енгізген шығарсың да, мен жасаған жоқ логинға. Қате болса, туда-сюда деген нәрселер. Істедімсің? Өзгертуді басқаннан кейін enter name, phone number, сетейді. О, давай өшері өзгертеміз енді. Esla дейміз да.
Астана. Менде қазір сақтауды басқан кезде профайлға секіреді де, профайлда бірақ ештеңе өзгермейді. Маған қазір маңызды сақтау басылғанда, мына Firebase-ге, мына жерге данныйлар шығу керек, Firebase-де. Мен соны тексеруім керек қазір. Кеттік. Сақтауды бастым, міне Firebase-де шықты, көрдің бе? City, name, фон деген шықты. Давай, сен жасап көр, сенде де Firebase-де шығу керек. Мен пока мына жерге анау лоудинг жасалатын жасай берейін бүйтіп. Сен мынау правиланы өзгерттің ба, rules'ты true деп? Иә. Мынау rules'ты мына жерге true дедім ба? True деп тұрады. Иә, сөйттім. Publish data дедім. Жоқ, қайтын өшіп кетті, қайта өшіп кетті true'дан. Иә, өшіп қалды. Сақтамасаң өшіп қалады ол. Oldu. Oldu, özgürtün. Özgürtme, басынан тағы сақтауды басып көр. Не сохранены изменения данных, она килна дейтаға өтсем. Отмена деймін ба, далее деймін ба? Далее деймін. Тоқта. Далее дегенде, сен publish дегенде бастың ба, rules'ты басқанда? Мына жерде өзгерткен кезінде publish деп тұрады, соны басу керек. Қай жерде? Publish дегенде басу керек. Осыны басу керек. Болды. Сен true деген қайттан өшіп қалған шығар, false болған шығар. Мына жерге true дейсіңді, publish'та қайттан басы соны. Публикация деп тұрады. Сенде орысша тұрған шығар, публикация деп тұру керек. Опубликовать деп тұрады. Сақталды, Жоқ, опубликовать десемше, не удалось сохранить правила строка без expected or дейді. Мен тура осылай жаздым ба, true дейсің, true'дан кейін нерде өтір болу керек. Телефонмен көрсетші маған экранда. Бірінші read'ден кейін, true'дан кейін өтір болу керек. Өтірің тұрма, тұрған жоқ па true'дан кейін? Тұрған жоқ. Иә, соны өтір қой. True деген кішкентай әріппен жазылған, иә? Иә. Енді бас. Деді ма? Енді данный дегенге кір. Өзгертуді бас. Осылар жазып шық. Енді Firebase-ге кір. Данный дегенге кір. Мен екен көріп тұрсың ба? Иә, көрдім. Сен мына жерде if тексересің, егер мынау 0 болса, мынандай лейбл шығарасың, error деп. Else болса, мынаны жасайсың. Сен онаны do'ға қосып қойғансың ғой барлығы. Do'ға қоспау керексің, else-ға қосу керексің. Енді осы данныйларды профайлға кіргенде, профайлға секірді ғой. Профайлға кіргенде осы өзгерген данныйлар бізге өзгеру керек. Өзіміздің жазған аты жөндеріміз өзгеріп тұру керек осында, иә? Мына жерде атымыз, телефонымыз, қаламыз. Осын қалай істейміз? Осын блокқа кіреміз. Блокта real-time database дегенге кіреміз да. Мынаны жазамыз. When real-time database data changed. Мынау метод деген сөз. Бұл мысалы мынау real-time database-те бір нәрсе өзгерсе, мына жерде өзгерсе, screen profile-да да өзгерткен деймін. Иә, screen profile-да да өзгерткен. Так, пока бұны қолданбай тұрайық. Бұл кішкене қиындау болуы мүмкін. Былай істейміз. In real-time database get деген функцияны аламыз, get деп. Get деген функцияны аламыз. Так, мына get деген функция бізде мынандай непонятно болып тұр. Сол үшін контролға кіреміз да, контролда бізде мынандай бар.
мына бет ашылған кезде осыны жаса деген. Қазір бізде мынандай бар. Қазір screen profile. Screen profileға кіреміз. Мына when screen profile opens дейді. То есть біздің экран ашылған кезде базданықтан өзгерген біздің даныларды іздейді. Бұлай. Screen profile деген экран ашылғанда real time database get деймізде keyword пен нені аламыз бірінші? Name-ді аламыз. Бізде мына жақта key деген мыналар ғой. Мына басында мынау city, name, phone дегенде key. Мыналар бізде value-лар уже. Осыларды алуымыз керек. Бірінші name-ді аламыз. Name-ді алғаннан кейін оның value, мына жақта результат қайтарады ғой, value деген. Осыны қайсына қоямыз? Label username-ға қоямыз. Ой, давай. Label username-ді аламыз да, басамыз да, set text дейміз. Қайда біздің set text аламыз да. Тік дейміз да, мынаған value-ды тік қойып жүреміз. Осылай. Бірақ бұл жерде бізде тексеру керек. Может біз базданықта әлі жазған жоқпыз ештеңе. Пустой болып тұруы мүмкін ғой. Сол үшін лучше тексере салайық. Control-ға кіріп. If error болса ештеңе жасама. Error болмаса label-ға мына value-ді әкеп қой. Түсінікті ма? Енді тура осыны дубликат жасаймыз да, не істейміз? Телефонға и және неге? Телефонға и және неге? Так, телефонның біздің keyword'ымыз phone деп тұрады. Мына жерде label username емес, label phone деп тұрады. Error деген барлығы қалып кетеді. Дубликат дейміз да. Мына жерде тік дейміз да. Мына жерде city болады. Так, көрінмей қалды. Кішкене аса тұрайық. Oldu mu? İstеп шықтым да жетіп. Давай енді басын лайфтан тексеріп көреміз. Test gmail.com дейміз да, 1, 2, 3, 4, 5, 6 дейміз да. О, линк өзгерді. Не де өзгерді. Мен өзгерген жоқ әлі. Неге өзгерген жоқ? Жоқ, өзгеріпті ғой өзім қатылы. Яғни өзгерді. Сен не үшін басында өзгермеді деп ойлайдың? Көзіме сол баяғысы елестеп кетті да, мысалы, Диас Бәкір дегенде, Бәкір деп атын жаңа өзгерттім да, сонда Бәкір деген, Диас Бәкір деген ұсақ кеткеннен өзгермей кетті. Негізі real time деген ол интернетте тұратын нәрсе ғой. Әркімнің интернет скорсы әртүрлі болуы мүмкін да, біреудікі жай болуы мүмкін, ол өзгереді, бірақ ұзақ өзгереді да ол. Біреуде тез өзгереді деген сияқты. Сол үшін біз алдындағы да не енгізуіміз керек бұл жерде? Обновление жасап. Loading icon, loading icon. Loading icon енгізейік давай. Әйтпесе, может интернеттің слабый болса, біз как будто істемей тұрған сияқты күтіп қалуымыз мүмкін да, loading болса, біткеннен кейін сразу шығатында жасаймыз. Sit. Оны енгізбесек, өзімізде шатасып қаламыз, немесе интернеттің істемей тұрған байқамай қаламыз.
интернетті өшіріп қазір лоудинг жасап көрейікші. Сол кезде лоудинг бүйтіп тұрады да неғып қалады. Бірақ интернетті өшірме. Екеуміз бәріміз өшіп қалады. Так, лоудингті қайда қоямыз? Соны ойланып тұрмын. Суреттен кейін қоя алмайдым, ең үстіне. Ана адамның атын үстіне. Иә, болады дұрыс. Соның үстіндегі астындағы ауысып жатыр деген сөзді үстіне қойып. Иә. Қазір мен loading item болсын. Соны өзгертейік. Так. Loading item шықпады. Кішкене. Loading itemді қойдым, әлі шыққан жоқ. О, шықты. О, ең үстіне кетіп қалды мынау. Кішкене астына түсірейін, аяқта кішкене көрінбейді ғой. Міне шығып жатыр. Loading item. Loading icon екі екен. Loading icon емес, icon get data-ды жазып қойын, өзіме түсінікті болсын. Басында бұны не істейміз? Visible-ды false қыламыз. Өйткені көрінбей. Басында көрініп тұра берсін, не сразу көрініп тұра берсін. Иә. Кіргені көрініп тұрды, біткеннен кейін біте салады. Иә, біткеннен кейін біте салады. Біткенін қалай жасаймыз? Есімде ма? Не кіреміз? Stream profile. Неген? Loading icon. Loading icon қай свойствосын өзгертеміз? Loading icon'ның get дейді, get Loading icon. Не, visible керек па? Иә, visible дегенде false қып қоямыз, иә? False. Мен visible-ды ең соңында адамның CT-ді алып өзгертеді ғой, содан кейін өзгертетін қойып қойдым. Басында адамның атын алады, одан кейін телефонын алады, одан кейін CT-ні алып қойғаннан кейін арғы бітті ғой же. Сол кезде false болып қалады да. Сол кезде жаймен де өзгеріп шыққам дегенше ана loading болып тұра береді. Иә. Давай, тағы бір тексеріп көрейік. Әдем бір. Болды. Как көрейін лайфтеске. Бүгінге пока осы. Енді саған задание. Мынау пока Instagram, ВКонтакте кіруді оған тиіспей тұр. Оны потом көрсетем. Бізде адамның аты тұр, телефон тұр, және несі тұр. Қалас. Енді астына саған бір екі данны енгіз. Статусты енгіз. Типа бір статус енгіз. Қазір карантин, немесе бір нәрсе, любой бір сөз жазасың да статусқа. Одан кейін тағы қандай данны енгізсек болады? Хобби. Хобби, давай хобби. Статус пен хобби енгізіп, соларды өзгеріс жасайтындай, өзгергеннен кейін мына шығатындай жасау керек саған. Болды, түсіндім.